Таразда келіні мен енесі қызметтік планшет ұрлаған. Оқиға облыс орталығындағы супермаркеттердің бірінде болған. Полиция департаментінің мәліметінше, планшет иесі затын дүкен сөресіне қойып, ұмытып кеткен көрінеді. Гаджетті алғандар ғимаратта орнатылған бейнебақылау камералары арқылы анықталды. Қазір күдіктілер ұсталып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Ақтауда әйелдің үстіне кіреберістің күнғағары құлап кетті. Оқиға 8-ші ықшамауданда болған. Абырой болғанда азаматша қашып үлгерген. Алайда аяғын жаралап, жедел жәрдем шақыртуға тура келді. Кіреберісі құлаған үйдің салынғанына 40 жылдан асып кеткен. Тозығы жеткен баспананы қайта жаңғырту үшін тұрғындар 2 миллион теңгеден астам берешектерін қайтаруы тиіс. Бұл жөнінде басқарушы компания өкілдері хабарлаған. Айта кету керек, бір апта бұрын осы ықшамауданда дәл осындай жағдай тіркелген. Шығыс Қазақстан облысында мал ұрлығы 25%-ке төмендеді. Бұған полицейлер төрт түлігін бақылаусыз жіберетіндерге ескерту беріп, кей жағдайда жазалау арқылы қол жеткізген. Тәртіп сақшылары қылмыстың алдын алу мақсатында алдымен әр ауданда иесіз жайылып жүрген малды қамайтын арнайы қоражай жасаған. Онда соңғы 7 айда 7000-нан астам малды қамап, қожайындары әкімшілік жауапқа тартылды. Деректерге сәйкес 2000-нан астам шаруаға малын қараусыз жібергені үшін айыппұл салынған. Покажем сообщение о пропаже скота. Мал ұрлығы бойынша әрбір хабарламаға қатысты жедел түрде шара қолданылады. Дерек анықталған жағдайда қылмысқа қатысы бар тұлғалар жазаға тартылады. Мал көбінесе мал иелерінің жауапсыздығынан жоғалады немесе ұрланады. Көбісі түлікті өріске қараусыз тастайды, нәтижесінде жоғалады. Жамбыл облысында 1,5 тоннадан астам қарасора шабылып жойылды. Мамандар мұны есірткіге қарсы іс-қимыл жүргізудің бір тәсілі деп отыр. Алайда алдын алу шараларына қарамастан, өңірде есірткі дайындап, оны тасымалдау дерегі тиылмай тұр. Сондай қылмыстық әрекеттің бірі Батыс Еуропа Батыс Қытай автожолының бойында тіркелді. Тәртіп сақшылары күдікті автокөлікті тоқтатып, тексеру барысында 22 келіден астам есірткі тапты. Облыстық полиция департаментінің берген мәліметінше 31 мен 33 жастағы өскемендік азаматтардан марихуана табылған. Қазір күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалып, қылмыстық іс қозғалды.